Қанша адам болса, сонша пікір бар. Сіз тек құлақ түре біліңіз. Әдебиет порталында еркін сөз. Өздеріңмен танысып, жүздесіп жатқанға, Байжанбаев атындағы студияларыңызға келгенге қуаныштымын. Мен өзім диктор болғаннан кейін енді жалпы бала күнімізден тағынып, сағынып, аңсап, Мәнібек Байжанбаев дегенде, ол кісінің туралы жазылған «Дауылпаз дауыс» деген кітап бар. Соны мен анау Қытайда тұрған кездерде аудио оқып, оны таратып, оны жаңағы біздегі байтұрсынып әліппесі қой. Сол бойынша аудартып, дайындап, таратып, елге насихаттап, сөйтетімін олай болатын менің өз ұстазым Мұратбек Тесебаев дейтін кісі биыл 80-ге толды. Қазір бар сол жерде біздің ұстазымыз үлкен диктор. Біз өз сол жаңағы Қытайда біздің Байжанбаев дейміз ол кісі. Сол кісіден ары қарай бізге жалғасқан. Сол кісінің шәкіртіміз дейсіз ғой? Иә, сол кісінің шәкіртіміз. Ол кісі рухани жақтан енді жаңағы Байжанбаевтың шәкірті. Олай болатын ол кісінің дауысын естіп, еліктеп, өмірінде алғаш шығарма оқуда өзі алғаш микрофон алдында отырғанда ол кісі сондай бір тағдыр күндер кешкен екен. Сонау жылдар ғой ол деген 60-шы жыл. Соның көп айтатын енді, содан жақсы білеміз жаңа мына студияның аты біздің Әнуарбек Байжанбаев атында деген соған. Ыстық сезіліп жатыр маған. Ендеше өзіңіздің қара шаңырағыңызға келдіңіз аға. Қош келдіңіз. Рахмет. Армысыздар, құрметті тыңдармандар, бүгін біздің аудио подкастымыздың қонағы ақын, сазгер, бірнеше жылдар Үрімжідегі радионың өнер саласын басқарған Серік Әбіл ағамыз келіп отыр. Ендеше студиямызға, қара шаңырағымызға қош келдіңіз аға. Рахмет. Ата жұртымызға қадам басқаныңызды естіп қуанып жатырмыз шын мәнінде. Сіздің дауысыңыз өзіңізден бұрын, өнеріңіз осы халыққа кеңінен танымал. Алдымен осы өзіңіздің көңіл күйіңіз бен әсеріңізбен бөлісіп бастасақ бүгінгі. Ой, рахмет. Осы екі ақ күн болды ғой енді, тәуелсіздік болды. Ғасырлар аңсаған тәуелсіздік енді. Тәуелсіздік құтты болсын деп бір-бірімізге мереке жолдап сөйтіп жатырмыз. Сондай хаттар алып жаңағы телефоннан телефонға құттықтаулар тыңдап. Бұл сол ғой енді, бабаларымыздың сол жаңағы шынымендегі ғасырлар бойы аңсаған тәуелсіздік жаңағы 91 жыл 96-да қолға келді. Сол жарияланған күннен бастап езуімізге күл күйіріліп, құлағымыз түріліп, әр сөзге, әр әуенге алғаш осы туды жобалаған кезде, ел таңбасын жобалаған кезде солар қалай болады екен деп, содан кейін қысқасы әр қандай осы елдегі жылт еткен жаңалыққа бір ауыз жақсы сөзге құлағымызды түріп, жамандығын естімесек екен деп, ұзағынан сүйіндірсін тәуелсіздік деп сөйтіп аңсап келдік. Енді тәуелсіздікпен бірге жасап келеміз. Біздің жастығымыз сол тәуелсіздікке жаңағы куә болды. Содан жетсек ау, атамекенге кетсек ау, шекарадан өтсек ау деп енді сөйтіп жүріп келдік. Мен 2018 өткен жылы тамыз айының соңында табаным тіредім. Олдымай болған жоқ. 2017-18 жылдарда сол Қытайдағы әртүрлі саяси жағдайлар, ауқымдар, құйынды күндер, боран шашынды сәттер, бір шама жиелей берген сәтте өзімізге де кейбір мүмкіндіктер жан жақты аз болды. Дегенмен дағы бір Құдай қолдап, жаңағы аталардың батасы, әжелердің тілегі қалған шығар, аман есен ата жұртқа жетіп, қуанып, аңсаған ата жұрт деп, аяғымызды еркін басып, өмірге еркін оймен қарап, көңілді көктуге қарап көңіл көтеріп, далаға қарап масайрап семіріп, сарыарқаның төсінде міне сайрандап жүрміз деп айта аламын. Қуаныштамын, өте қуаныштамын келгелі аңсаған арман бұл енді біздің. Бұл енді сіздің алғашқы келуіңіз болды ма, жоқ? Жоқ, мен жалпы 2000 жылдардан бастап келіп тұрмын ғой. 2000 жылдан келіп кетіп тұрамыз.
ертерек келсек дегеніміз оған сол қысқа жіп күрмеуге келмей дегендей. Сабақ дейін сәтімен сол соны 18 жыл созып жүріп бұл тірәрен келдім ғой шын айтқанда. Бірақ 2014 жылдар деген болсында шығармашылық кешімді өткіздім Алматыда. 2004-те? 2014-те. Әжемнің иісі деген шығармашылық кешім өтті. Жазушылар одағы, дүниежүзі қазақтар қауымдастығы, ері және бек қор қоғамы осы үш жүрін бірлікте тайында осы үш жүрді көптігін жұлдыздар қатынасылар. Секен Тұрсыбегіп, Алтынай Жорабаева, Шахизада дейміз енді қанырай. Рамазан Стамғазиев. Сол шығармаларымды орында, сол шығармашылық кеш бердім енді мен өзім. Ақынмын ғой. Журналистпін, ұзақ жыл диктор болдық, 25 жыл Қазақ радиосында Қытайда диктор болдым. Содан шығармашылық кеш бердім, оның алдында да келіп осында 3-ші, 4-ші құрылтайға қатынастым дүниежүзілік. Елаз мынау егемендіктің 20 жылдығы кезінде 20 жылдықтың төсбелгісі мен марапаттады. Ассамблеяның одан кейін ерен еңбегі үшін дейтін төсбелгілермен 2015-те солай марапаттар енді сыртта жүріп, алысыда жүрсек тағы, шетте жүрсек тағы істеген енді елім деп еткен еңбек дейміз ғой. Соны ағалар осындағы ат үстінде жүрген көрді, түсінді, сезінді, сондай құрметтерге болдық. Сонымен жиі кеп тұрды мен. Біте қайнасып араласып тұрды дейсіз ғой. Иә, біте қайнасып араласып тұрдық. Сонымен бірге біз Үрімжі қаласында тұрдық. Сонда енді мен өнер бөлімін басқарып тұрғандықтан ол жерде одан кейін жалпы ол жерде де мына жазушылар одағы әдебиет көркем өнершілер бірлестігі деп аталады ол жерде. Жазушылар одағы бар. Соның жорасы болдым ол жерде. Музыканттар қоғамының мүшесі болдым. Сонымен енді жалпы шеттен келген концерт болмасын бір әдеби ақындардың шығармашылық кеші, авторлық соған кездесулер, соның бәрі менің алдымнан өтіп, мен соған сәйкесіп жалпы жұмыстарға үлкендерге барғаннан кейін де сол жалпы жұмысқа жұмсап тұрды, соған көптеген сәйкестік енді. Басқасында болдым дейсіз ғой. Басқасында болдым, мысалы Мұхтар Шахановтың кеші өтті, сол жерде Мұқағали Мақатаевтың, Төлеген Айбергеновтың жаңағы шығар Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылық кештерін сол Үрімшіде және сол Суарадағы Алтай, Құлжа, Іле дейміз енді, Чәуешек, Тарбағатай, сонда жерге өткендердің бәріндегі сәйкестіру жұмыстарында болып, соны үгіт-насихаттарында барынша мән беріп сол жердегі халқымыз енді алыста жатқан біреу болса естісінші, көрсінші деп соның бәрін енді бір кісідей еңбек еткен жандардың біріміз енді. Сіз енді сегіз қырлы бір сырлы дейді ғой қазақ. Сіз журналистігіңіз, ақындығыңыз, сазгерлігіңіз өз алдына бір дүние. Сондықтан осы сіздегі өнердің бастау бұлағына тоқталсақ. Енді бұған келсек, мен әуелі 5 жасымда қолыма домбыра ұстаған адам. Енді сол жаңағы сүндеттай демекші сол кезде біздің алғаш сол азаматтық таққа, мұсылмандық атқа ие болған сәтте қолыма домбыра алып берді екем. Сондай бір жататын күндер болады ғой әлгіндей. Сол кезде домбыраға айланып содан бастап ары қарай жалғап кеттім. Күні бүгінге дейін қолымнан қоңыр домбырам түскен жоқ. Әжем жаңағы тамаша ертегілермен енді ол әжелерге ортақтан қасиет қой қазақ әжелеріне. Сусындатып өсірді. Әкем тыңқылдатып аздап күй шертетін. Бірақ әкемнің ағалары шетінен домбырашы, күйші, өз атағы бар күйшілер негізі. Жаңағы әкем 9 ағайынды болған екен, 9-ның кенжесі менің әкем. Соның төртеуі, алдыңғы төртеуі сонау жаңағы 34-ші жылдардағы Алтай қобда арасындағы шекарада, әзіргінде айтқанда Моңғолия мен Алтай ортасында шекара тартқанда олар сол екі қоныста отырып шекарадан кейін бір біріне қатынассыз қалды. Бұл әңгімені оны өздеріңіз жақсы білесіздер ғой. Бізде Мао деген болды ғой, Мао Цзэдун. Сталинді білесіз, Мао Цзэдун мен Сталин сол кеңескен кезде білесіздер енді.
мынау Алтай, мына шекара, Шығыс Түркістан өңірі деп жүрміз ғой, сол өңірдің шекарасын тартқанда бір бөлім ар жағында қалды да, Қытай қалды да, Моңғолияның жарымын Ресей алды, сол кездегі айтқанша Светода қалды ғой. Сондағы бөліністе Моңғолия жағында қалды ма сол? Сонымен жаңағы үлкен ағамның, әкемнің төрт ағасы Моңғолияда қалды, бесеуі бер жағында қалды. Содан 80 жылдарда, содан 50 жылдан кейін бір-бірін тауып, бір-бірімізді. Ең соңында қалған менің әкем болды, қалғандар бірақ өмірден өтті. Кенжесі ғой менің әкем. Сондай болды, артынан ол кісілердің ол жақта ұрпақтар, ағаларымыз енді, жаңа біздің немере береміз. Солар іздеп келді, сонымен бір-біріміз қауыштық. Сонда біздің Құсайын дейтін атамыз болған, бақсы, бәлгер, күйші, Омар дейтін атамыз болған, әкемнің ағалары. Керемет күйшілер болған енді. Қарақасқаттың шабысы дейтін күйлерді бұрынғы, Бейсенбінің күйлерін, тарихтан жалғасып келе жатқан мынау кеңес күйлер, шығыстық шырынды күйлерін, соны бір кісідей тартатын күйшілер болған енді. Сол қанымызда бар біздің, жалпы өзі жаңағы атадан жалғасқан қанымызда бар бұл. Жалпы көріп келдік, содан жаңағы осы өнерге ән күй. Сұлтан Шәріп Аңсатұлы дейтін әкем туғанысы болды, Қытайдағы аты шыққан үлкен айтыскер ақын. Құрманбек дейтін айтыс ақындары болды, Жамалхан дейтін айтыс ақындары болды. Сол кісілердің алдындағы айтыс ақындары. Сондай кісілер болды. Жамалханмен бірер айтысқандары бар, кейін кездерде бар енді. Ол кісінің де кейін кезде артында кітаптары шыққан енді. Сондай бір жалпы біздің өзі қанымызда, тұқымымызда бар дүние бұл. Содан жаңағы енді мұны Моңғолиядағы ағам, Моңғолияның оркестрін алғаш, Моңғолия оркестрін құрған, ол кісі мұны консерваториядан бітірген Мүсәйіп Құсайынұлы дейтін кісі. Мүсәйіп Құсайын дейтін жаңағы, Құсайын дейтін менің әкемнің екінші ағасы. Ол кісі де сол жаңағы өнер ғой бәріміздің қанымыздағы бар. Үлкен композитор, шетел қазағындағы тұңғыш опера және мынау симфониялық шығарма жазған Мүсәйіп Құсайынұлы дейтін, әзір Есік қаласында тұрады, Алматының жанында. Соған көшіп келген. Өткенде мынау Алтай Қобдай күйлері дейтін 500 күйді шығарып үлкен таратылым болды. Көптеген әндері жазған ол кісіде. Сол сияқты енді ол жақта, сол кісі бұл жақта, Қытай жағында мен болдым. Сол жалпы енді қанымызда бар. Елші өнер кеніші дейді ғой. Әрине. Сіздердің сол әулеттен жалғасқан күйшілік, әншілік өнерлеріңіз сол бүгінгі ұрпақтарының бойынан дарып шығып жатыр дейсіз ғой кезінде. Әрине, сондай болады екен ғой жалпысы. Ген дейміз ба? Ал журналистік салаға қалай келдіңіз? Журналистік салаға біз енді табаны күректе 20 жыл істедіңіз ғой? 25 жыл істедім. 25 жыл істедім. Үрімші қаласында 25 жыл тұрып соны істедім. Мен алғаш енді жаңағы орта мектепті бітіре салған жылымда, біз жоғары мектепке университетке беретін кезімізге таяқ болған кезде біздерде ойын соғы үйірмесін адам алатын болып, жаңағы филармонияға соған адам тартпайтын болып, оның үстіне біздің үйіміз дек беп, осыған әкеме кеп, балаңызды біз алсақ, кейін өзіміз оқытамыз, әлішеміз айлығын алып оқиды, кейін енді өзінің жаңағы жақсы болады. Қазіргіде енді университетке барып ақша төлеп оқып жатпайды, ол кезде төлемді ғой біз. Балаңыз әнші, күйші, бізге ұнайды енді сөзің деп талап кеп, соны әкем қосылды. Маған өзің қандайды енді, ол кезде ақшаң сап тұратын, одан кейін сол бір кездегі бір дәуірде 90 жылдардың басы ғой, 91 жылы ел кәдір болу дейтін әңгіме бар күште. Анау кәдір екен, ақшасы бар, айлығы бар деген сияқты әңгіме қойынсын. Ой, болам енді деп. Одан кейін ойын соғы үйірмесі деген өзін қызыққан адамға тіпті қызық сезіледі. Соның соған термеші болып, әнші болып, оның соң концерттерін жүргізіп, соған жұмысқа тұрып кеттім. Жұмысқа тұрып кеттім, содан өз жерде бір жарым жыл істегеннен кейін енді жаңа еңбегімді көрді, біршама жоғары бағалады. Сонымен енді ауданнан аймақ көшіріп алып кетеміз деп аймақтық радио телевизия алып кетті.
өжерге барып істедім, өжерде де сол ағажай деген әнсамбл құрдық. Соның құрамында болып, жаңа ән тартып, күй шертіп, өлең оқып, соның жаңа сахналық қойылымдарын жүргізіп дегенде. Осылай жүріп бір екі жыл өткенде менің дауысыма қызықтенді, еңізді радио телевизия. Сонымен радио телевизия қалып, диктор болсам бізге, программа жүргізсең. Сонымен журналистке басталып кетті өзінен тәбір. Осындай жұмыс істеп жүрген орайда мен Шинжан университетте, соны филология факультетін бітірдім. Факультетінен сырттай оқыдым. Жылына бірер ай барып, дәрісі барынан емтихан тапсырып отырып, соны бітірдім, сол мамандықты алдым. Одан кейін кезде енді жұмысқа шыққаннан кейін жаңағы біз жас кәдірлер тәрбиелеу дейтін болады ғой, өзімді партияның үздік жас кәдірлерді, жас мамандарды тәрбиелейміз деп, содан партия мектебін оқушым деп, соны үкіметті әкімшілік басқару саласы бойынша одан жаңағы және бір диплом алдым. Сонымен бүгінде әкімшілік басқару және қазақ филология әдебиетінен екі дипломмен ақырын жұмыс істеп келеміз. Журналистика солай басталып кетті. Көрініп тұр, енді сіздің табиғи қоңыр дауысыңыздың арқасында радио шақырып, кейін сол баспалдақпен ары қарай жұмысыңыз жалғап кеттіңіз ғой. Енді мың рет естігенше бір рет көрген артық дейді. Бүгін енді сізді көріп қуанып отырмыз. Тыңдармандарымызда осы сіздің бір қоңыр дауысыңызбен күмбірлеген ән тыңдағысы келіп отырған шығар. Әлгімді айттым ғой, 2014 жылы Алматы қаласында 40 жасқа келгенімде шығармашылық кеш бердім. Соның бір есеп, 30 жасымда Үрімжіде берген жаңағыдай тәрбиеғай дейтін. Сол орайда жазылған ән 40-қа келгенде арман құсым дейтін әнім. Сөзі де әні де өзім. Тыңдармандарға сіздің құрметтеріңізге. Қасын қолындай күндерім айыл құмар тасын күндерге өзің жауап іздемесең кімдерге шағынасың ай кінар тасын. Уақыттың сыр мәлін бізді алдайтын күндерді көргіміз жоғау күз болмайтын аққудай айдыны көлідай ау жүрсең дағы өмір ғой су бетін даяу із қалмайтын аққудай айдыны көлі даяу жүрсең дағы өмір ғой су бетін даяу із қалмайтын қосқан үмітімді жалғау үшін домбырам мақтанышым ай алданышым сезген соң сер өмірді жалғанышын ән болып қанат қақпай ау арман құсым уақыттың сыр мәлім бізді алдайтын жылдарды көргіміз жоғау күз болмайтын ақ
құдай айдыны көлі даяу жүрсең дағы, өмір ғой су бетін даяй, із қалмайтын. Ақ құдай айдыны көлі даяу жүрсең дағы, өмір бұл су бетін даяу, із қалмайтын. Мінекейді. Бәрекелді ғажап. Ақ құдай айдың көлде жүрсең дағы, өмір ғой су бетінде із қалмайтын деген. Керемет. Қобыз сарын, аққу арман, күміс шебе, бөрінің үсті қатарленді бір 5-6 өлең жинағым шықты. Осы Қазақстаннан және Шинжаң одан кейін Пекин баспасынан Қытайдан. Одан ары қарай жаңа ұстазым дедім ғой, Мұратбек десе айтпайтын кісі, жаңағы біздің Байжан айтпайтын кісі. Сол кісінің өмірінен есе роман жаздым, Дәриғай дейтін. Ол кісінің Дәриғай дейтін әні болған, соны тақырып етіп алып сол кісіге арналған сол кісінің өмірінен есе Дәриға дейтін кітап жаздым. Одан кейін біз журналистика саласында жүргеннен кейін, осыны өнерді басқарып отырғаннан кейін, өнер саласындағы адаммен бүкіл енді Шинжаңда толық араласқан адаммын. Анау үлкендерден тартып қазіргі жастарға дейін 25 жыл солармен бірге жүрдім. Содан бүкіл солардың ғұмырын жаңағы су қаймақ, сүт бетінде қаймағы дегендей, сол алдыдағы ағаларымыз бен апайларымызда қатар жүрген азаматтар болды. Солардан бір 50-60 әдеби очерк және эссе жаздым. Ол Самал және Шолпан дейтін екі кітап болып шықты. Әлгінде өзіңе көрсеттім ғой сол кітапты. Сол ен соның ары қарай бір 10-ның үстінде кітап жазған болдық. 10-11. Енді бір сауал аға, сол жақтағы әдебиеттің тынысы қандай? Әрине тоқырау бар, бүгінгі күнде тоқырау бар. Ал енді Еуропадағы кезіндегі әдебиет көркемдердің гүлдену дәуірі дейтін бір сөздер болушы еді ғой біздің отбасы. Сол сияқты 80-ші, 90-шы және 2010-шы жылға дейінгі 30 жылда Шинжаңдағы жаңағы осы Қытай қазағындағы әдебиет көркемдердің бір гүлдену дәуірі деп бағалаймын мен өзім. 30 жыл. 30 жылды. Сан салалы жағынан әдебиет көркемөнер ақпарат баспасөз саласын бір кемеліне келіп, өз өз жөніне түсіп, арнасымен ағып, сондай бір керемет кезіне келген, кемелденген тұсы деп бағалаймын. Солай санаймын енді. Олай болатын деңіз. Бізде мәдениет зор төңкерісі дейтін мемлекет құрылғаннан кейін 11 жылдан кейін, ол 60-шы жылдарда кейінгі 76-шы жылға дейін жалғасып болды. Өздерің білесіңдер енді жалпы. Сондай бір дәуір өтті, 10 жылдық аласапыран дейін оны жаңағы. Сондай кезде енді осы жақтағы сонау бірақ 37-шы жылдардағы жағдайларды білесіңдер, компискілеу дейтін жағдайларды білесіңдер, сол кездегі жағдай ұқсаған біздің жаңағы осы әдебиет көркемөнер саласы ғана емес, бүкіл халықтың жаңағы қаймағын қалқыған бір сәттер болды. Ұлыларын ұраға шыққан дейміз бе жаңағы, таланттарын етігінен шалып, етегінен тартып, желкелеген жетесіне жетіп, тұншықтырған бір кез болды. Сондай сәттерде көптеген біздің алдыңғы болын ағалар сонау Тарым дейтін жаңа Шинжаңның сулардың оңтүстігінде, негізінен ұйғырлар мекен деген жер, Қашқар, Қотан дейтінде, Тарым өзен дейтінде, сол жерде соған айдалып жаңаға. Әйгілі Қажығұмары. Қажығұмары шабдандар болды. Енді Қажығұмарда сол қажекеңдер, мысалы жалпы елдің ұғымында сол Тарымға айдалғандардың ішінде делінеді. Ол кісі Тарымға барған жоқ негізі. Ол негізі мынау үлкен түрмелерде. Тарымға айдалғандар негізінен ұзақ жыл, 20 жыл жаңағы, 15 жыл сол жерде еңбекпен тәрбиелеу орталығы дейді. Сол әрі түрме негізінен еңбек істеді.
мына өзінің туған топырағынан кіндік қан тамған жерден алысқа жыратып жаңағы еңбекпен өзгерді орталығын. Ал Қажығұмар Шабданұлы, ол кісі енді сол әрине көз түрткі болды. Кейінгі кездерде негізі тыңшы дейтін ат, Совет оған тыңшы деген сондай сияқты аттармен қудаланды ғой. Қудаланып негізінен түрмеде жатты ол. Және де еңбекпен өзгерту орнында бұлай жүрген жоқ. Түрмеде отырды ол. Тас босағаның ішінде. Ол сондай қиын күндерде отырып, жаңағы қылмыс романын жазып кетті ғой. 78 жылдан бастап кейінгі 80 жылдарға дейін қаралды. Сонда сол адамдарды кезінде жазықсыз жәбірленгендігі, еріксіз елден қуылып, сондай бір тауқыметті өте қиын тағдырлы кешті, оны кейін ақтады. Қайта ақтау жүрді. Де, жаңағы бүкіл түрмеге жапқандар, еңбекпен өзгерту майданға кеткендер, соның бір ақталды. Ақталып қайта келді. Бұл ол жазушылар ғана болған жоқ. Әншілер де, әдебиет көркем өнер дейміз жалпы саласы өзі. Күйшілер де сондай бір күндер кешті. Қашан ақтады бұл? 78 жылға дейін ақтады, 80 жылға дейін. Енді бір бөлім артысы өзіріп бердіңге таман келді 80 жылдарын ішіне дейін. Содан осы күшілер қайтып келгеннен кейін қанша айтқымен жаңында тұнтығып жатқан дүние ұзақ жылда ғана бір әгі мұқағали айтпай ма? Өлең деген тумайды жайшылықта, өлең шіркін тулайды қайшылықта деп. Жаңа бір қайшылықты ғұмыр бастан әгіндей бір дәуір өткеннен кейін осы ағаларымыз кеп дүркілетіп 80 жылдардан бастап жазды да кетті. Жазды да кетті. Біз ол кезде бастаушы оқимыз. Ал енді біз бітті соны түсініп оқитын болған кездерде сол ол кісілердің шығармалары шетінен шыға бастады. Мысалы жаңа Қажығұмардың шығармалары да қылмыстың алғашқы томдары, романдар сол алғашқы сол кездерде шықты. Жаңа прозадан айтып жатырмын. Мынау Батырхан Құсбегін дейтін жаңа Тарымға барып келді сол. Оразхан Ахметұлы дейтін жазушылар проза мен поэзияны тең алып жүрген бізде екі үлкен тұлға болды. Омарғазы Айтанұлы, Мағазы Рәзденұлы дейтін кісілер. Осы кісілер кеп шығармаларын бұрқыратып жазды. Ой, керемет дүниелер шықты. Рахметұлы Әпше дейтін ағаларымыз болды. Ауыр күндерді кешті ғой жалпы. Жалпы қоғам ауыр үйді көшті. Мемлекет бойынша сондай болды. Тек қазаққа ғана, Шинжанға ғана болған жоқ. Бүкіл Қытай мемлекеті бойынша солай болды. Мынау кейінгі кезде Моян дейтін анау қай жылы Нобель сыйлығын алды ғой. Соның шығармаларында да жазады енді. Сол бір кездерде сондай қиын күндер болды ғой. Содан келгендер сол 80 жылдардан бастап бұрқ еткізіп жазды. Ол кісілерден сол жаңағы алдым бөгеулі суды ағытып жібергендей тасқындап төгілтіп көп деген енді классикалық дүниелер берді деп айта аламын. Классикалық шығармалар сол кісілерден қалды. Соның үйінен сол кісілерді көріп артында келе жатқандар енді 80 жылдардан бастап жаңа заман оңалды деп сөйтіп сөйлейді енді жақтап сөзім бойынша. Оңалды, еркін бір күндер болды. Содан 2010 жылға дейінгі аралықта жаңа 30 жыл дүркіреді дейсің. Дүркіреді. Одынғы жаңа бір топ ақындар шықты кейін кездері. Жаңа өзіңіз айтып отырған Сәли Сәдуақасұл дейтін ақын болды. Жаңағы кейін кезде Бердібек Құржықайып, тамаша Қыдырхан Мұқатаев, Әбденбай Баржаев дейді мысалы. Енді көп оның бәрін Жұман Әбішұлы дейді. Ол айта беруім өлмеді. Сол кісілердің бәрімен етене араласып өстімін жаңағы. Осы әдебиет көркемі саласында жиналыстарда болмасын, әдеттегі көптеген талқы мәжілістерін оздырамыз, соның бәрінде бірге болдық. Сол кісілердің тағдырын жаңағы естіп егілесің еді. Сондай бір бөгеуді бұзғандай сол кісілерге бастап кеткеннен кейін одан кейін орта буындар әгіндер жалғап кетті. Жалғап кетті. Орта буындарға жалғап кеткенде соның 90 жылдарға таман ілініп кеткен кездерде бұрынғыдай емес, мұны ел егемендігі де бастады 91-ші өзім жаңағы айтып отырмыз. Сонымен екі ел арасындағы қатынас жақсарды, ашылды. Демек Қазақстаннан көптеген кітаптар кірді. Бұрын радионың өзі нұрда еркін ести алмайтын жағдайдан өзгерді, тыныс кеңіді. Осы бір орайда еңгі жастарға енді бұл жақта жаңағы Жұмекен Әжімеденов дейміз, Төлеген Айбергенов, бұрынғы ақындардан Шаханов,
Мұқағали Мақатаев мына бергі орта буынға таман кеп болғанда, ары қарай жаңағы о кездерде біздің анау Мағжан аталардың, Міржақыптардың, одан кейін сол жаңағы үлкен шығармалар Бейімбет Майындардың ол еркін барып жүрмеген кезі болды. Оқылды дейді ғой. Содан кейін сол оқу мүмкіндігіне ие болды кең орта буын. Сонымен осы бір жақтан барған шығармалардың оқуы кейінгі буындардың енді ол әрине алдынан көріп өседі ғой. Бұрын қарағанда көз ашық, еркіндеу болды. Сонымен орта буын солай дамытты. Одан бізге келгенде енді орта буын соң біз жалғап кетті. Біз де әрине жаңа қайтып отырған ағаларды оқыдық. Үйрендік енді шын айтқанда, бағытымызды түзедік. Сонда енді сонымен дамыды. Әдебиет көркемөнер саласы осылай жазып сол жаңа көркемөнер саласындағы мысал күйлеріміз болмасын, билеріміз болмасын, бәрі де өзі белгілі өзінің биігіне жетті. Ешкімнен ұялмайтындай, қай қашанда да, қай жерде де, демек әлемнің қай саласында да тамашалап аударып жеткізсе әдеби шығармаларды, болмаса әндерді айтса, болмаса билерін билесе, ешкімнен ұялмайтындай бір сондай бір 30 жыл гүлдену дәуірі болды. Сіздер демек екі әдебиетті телемген ұрпақсыздар ғой. Әрине, әрине. Бізге енді ол енді біз оқыдық, мектептерде оқыдық, тарих оқыдық. Біз қазақ тарихын оқыдық жоқ, бізге қазақ тарихын білмейміз. Әрине. Қазақтар да солай жастар оқпайды. Қазақстан тарихы, қазақ тарихы деген ол Қытай тарихы ойында оқисың. Енді дүние тарихын оқисың. Енді жағрапиялық жағдайдан ол Қазақстанды ешкім жерде таратып айтып отырған ешкім жоқ. Орта зияны бір шолып өтеді деген сөз. Басқалай сондықтан да ол жағына кемшілік көп. Мына кейінгі жастарда да бізден де ол біз құсаған күнде осыны аңдып күнде қазақтың тарихы мен әдебиеті мен айдансып отырған жоқ. Әркім әр мамандықтар салады жүр, біреу математика, біреу биология салады жүр. Енді нағыз мектепті дәріс ретінде, пән ретінде қып, сабақ ретінде берілмегеннен кейін ол терең жұғымды болмайды екен. Сондықтан да бұл жағында енді бізден келген азаматшалардың болмаса кейінгі жастардың бұл жағында кемшілігі бар деп айта аламын мен. Енді жаңағы өзім айтқандай сол әдебиет көркемөнер саласы ол 30 жылда ұялмайтындай дамыған тұлғалар бар. Бірақ солар енді қазір толық насихатталып бұл жаққа жеткізіліп жатқан жоқ. Бірақ енді ұрпақ бар, мына кейін өсіп келе жатыр, өркендеді. Елдағы енді міне егемендікке 30 жылға таяп, бас аяғын етек жеңін үзіп келеді ғой. Қалай да ертелі кеш бәрі болады деп ойлаймын. Ал жаңағы мәдениет төңкерісінен кейінгі сол кездегі құқайды, қиыншылықты көрген қаламгерлер, өнер адамдар әсіресе кейін жаңағы ақталу кезеңін жүрген кезде қолына қайтадан қалам алып еркіндікке қол жеткен кезде сол тақырыптар сойған шығар. Әрине, керемет сойды. Жан жақты. Адам жанын, психологиясын. Жан жақты да. Келтірген кесірі. Ол үш сіздерде қалың том-том боп әдебиет боп тұр ғой. Әрине, бәрі шықты. Күнгей Мұқажанұлы дейтін жазушылар болды жаңағы. Дәл соны басынан кешірген ол кісі сол түрмеге жатып шығып. Кейін кезде мына бертіндегілері анау 20-30 жыл болып тарымға кетпегенмен 3-4 жыл жатып шығып қалпақ кию дейтін бар, қалпақ астында дейтін, мұраза қамақ дейтін бар. Кешке дейін жұмыспен ғана жүріп сонымен алды. Сол сияқты әртүрлі формамен күн өткізгендер, бастан кешкендерін керемет керемет дүниелер жазылды. Демек әдебиет үшін бір серпіліс болды ғой. Әрине, тың тақырыптар әкелді ғой. О, керемет керемет тың тақырыптар әкелді. Ойламаған дүниелер болды ғой енді. Аударма саласы белгілі бір жоғары деңгейде дамыды. Жаңа 80-ші жылдардағы үлкен-үлкен Қытайдың әсіресе Қытай өзін насихаттау үшін ғой жаңағы енді сол жаңағы әр ұлтқа өзін сіңіру үшін әр ұлттың керемет аудармашыларын арнаулы тәрбиелеп ұйымдастырып арнаулы аударма ұжымдарын құрып өздерінің үлкен-үлкен классикалық шығармаларын сіз білесіз ана су бойында дейді, батысқа сапар дейді, қызыл сарай түсі дейді, осы сияқты үлкен-үлкен том-том классикалық бұдардың үлкен шығармалары бар. Соларды ұжым-ұжым қылып арнаулы ақшасын бөліп бір жерге былайша айтқанда біз ойдағыдай қып бәрін тіршілігін қамын жасатып отырып соларды аударды.
сол кездегі аудармашылар енді ол кездегі де сол үлкен-үлкен жаңағы көнені көре қалғандар, тілдің бұзылмаған кезі, қазақтың осы жаңағы енді сөз теңізін еркін сапырып, маржандарын тізіп мөлдіретті дейсіз ғой, ана тілін жеткізді. Е, оқо, үлкен біздің аудармашылар мынау Әділдебек Ақштай дейтін кісілер болды. Оқо, керемет. Ақияр Аданұлы дейтін, мынау Найманғазы дейтін ағаларымыз, сосын кейін көптеген аудармашылар бар енді. Бірден айтып отыратын емес пе? Сол кісілер енді. Сонда мемлекет Нұрдолла дейтін ағаларымыз болды, солар. Сол мемлекет соған мән берді. Сондықтан да сол кезде аудармашылар біршама дамыды. Содан Қытайдың жаңағы, және сіз айтқандай, орыстардық сияқты, Қытайлар да әлемдегі жаңа үлкен-үлкен классикалық озық туындылары да, содан кейін әр жылғы енді ең әдебиеттің биік сыйлығы ғой, әдебиеттің ғой, жаңағы әр саладағы Нобель сыйлығы. Соны алғандар да дер кезінде Қытайдар да өздеріне аудара қойып, негізінен ағылшыншадан не қылады ғой, өздеріне. Өйткені Қытайда енді сол ағылшын мен аудармаға өз Қытайдың өзінде дамыған еді, ағылшын мен Қытайдікі. Сол Қытайға келгеннен кейін Қытайдікін жаңағыдар біздің аудармашылар. Ол кездегі ағалар еңбекшіл еді ғой оның үстіне. Кейбірін тіпті өздері қалауымен аударып шығады. Өз қалауымен жеке ол. Сен пәленбай баспа саған аударып бер деп отырмаса дағы, өздері бірден аударып жаңағы соны көк жиек дейтін бізде үлкен аударма журналдары болды. Мына осы біздің Жұлдыз сияқты, Шұғыла дейтін журналдар болды. Осыларға емін еркін жариялы. Одан кейін енді аударманың өзінің жақсы қаламақысы болды. Соның әсері шығар, сонымен де бізге тез жетіп тұрды. Ал енді сіздің анау қазақтың көркем классикалық шығармаларын радиодан оқитын кезеңдеріңіз, мына оралхандарды қоңыр дауысыңыз мүмкін біледі. Бұл де сол редакцияның тапсырмасымен болды ма, жоқ сіздің өз қалауыңыз ба еді? Бұл енді шынын айтқанда мен енді өзім жалпы осы салада отырғаннан кейін әдебиет көркемөнерді насихаттау біздің бір үлкен міндетіміз ретінде, бұл әрине міндетіміз ғой. Сосын күніне жарым сағаттан әр күні таңда бір рет, кеште қайталанады, сағат 10 таңғы 8-де күніне жарым сағаттан роман әуелі әңгімемен бастап, содан роман оқуды жолға қойып өзіне идея алып шықтым. Содан жалғасып кетті. Өзіміз оқыдық, жаңа үлкен ұстаздарымыз оқыды. Сонымен енді осыған орай мен айта кетейін ары қарай. Мынау осы әлем қазағын де сол Қытай қазағын. Қытай қазағы демек тұңғыш аудио кітапты біз істедік. Тұңғыш аудио кітапты. Қазақстан істемеген кезде, анау 2000 жылдың басында істедік біз. Мысалы Абай жолы эпопеясын жарым сағаттан есептегенде жаңағыдай 160 күн беріледі. 160 күн. Радиодан. Күнде береміз мысалы, қараңыз. Бір сағаттың есептегі 80 сағат дүние. Соны толық оқытып күнде жарым сағаттан. Әр күні беріп отырдық. Оны қаттап, шоттап, жинап жаңағы дайындап, кейін кезде ол әуелгі ол кездегі мына пластинг, мына немене жоқ, қазірға электронды дыбысқа бөлігі жоқ, үлкен-үлкен табақшалар қойғымыз. Соған жазылады. Сым таспалар болады. Соны кейін мына неменеге компьютерге көшіріп, реттеп дайындап, осылай қойып отырдық. Демек бізде неше мың сағаттық сондай дүниелер болды. Жай біздің қорда. Бүкіл оралханның шығармаларын енді мен өзім, оралхан өзім сүйікті жазушым ретінде қабылдаған адаммын. Сол атауы керек оралханның. Жаңағы атауы керегі мен ең алғаш тұңғыш аудио кітап қып шығарып жібердім. Ол кезде ешқайда аудио кітап деген болмаған. Ерекше ғой, халықтың қабылдауы ерекше. Әрине біріншіден ол сенің уақытыңды алмайды. Екіншіден дикторлық оқу деген, аудио кітап деген сөз. Мысалы аударманы екінші жасампаз дейміз. Дәл сол сияқты. Сенің жазған дүниең бір дүние, ал диктордың оқығаннан кейін ол екінші жасампаздықтан өтіп тыңдарманға тіпті де ары қарай жүрегіне терең жолтады. Образды ары қарай басқалай бейнеленеді. Ол енді бір мысалы әннің сөзімен ән жазық қойып, өзің бүйтіп оқысаң, сөз ән болады.
ал оны әнші айтқаннан кейін ол жаңағы екінші жасампаздан өткеннен кейін қалыпқа таңдалады ғой. Дәл сол жақ диктордың оқу деген әнді, диктордың мына шығарма оқу дегеніміз әнді әншінің айтқан сияқты. Осылай қабылдау керек. Сондықтан да халыққа кеңінен тарады. Ал уақытыңды алмайды. Сіз бір жерге бір 5 сағаттық, 10 сағаттық сапармен шықсаңыз, осыдан Алматыға шығып кетсеңіз, жаңағы аудио таспа шығарып қойған. Машинаңызға сақ қоясыз. CD нұсқасы болды ғой бізде. CD нұсқасы шығардық. Сонымен енді Алматыға барғансын, бір күнде жаңағы атау көрен тыңдап боласың. Болды, сен енді оны пәлен-пәлен оқуыңның қажеті жоқ. Саған біреу дайын оқып берді, іштеме шаршамадың, уақытың кетпеді. Осында ерекшеліктер болды. Соны көзде ұстай отырып біз кейін кезде. Қытайдағы жаңа еркіндікті ойламайсың ба сол кездегі? Мен айтып отырмын ғой, еркіндік күлденуі дәуірі болды деп. Ілияс Есенберлинің көшпенділері Алтын Орда, Мұхтар Мағауин аласапыран, Әзілхан Нұршайық, Махабет қыздар, Қызық мол жылдар мысалы. Менің әуезовім Зейнолла Қабдолдым. Осылардың бәрін біз оқып, күнде жарым сағаттан таратып отырдық. Жаңағы осы 20 жыл бойы солай болды. Сол жақтағы бүкіл қандастарымыз тыңдады ғой. Бүкіл әрине тыңдайды. Одан кейін ол уақытта сол роман берген уақытында ел тапжылмай соны тыңдайды. Бүгін бірінші, екінші бөлім тыңдап алған, ертеңінде ата-апалар таңертең шайын қойып қояды, радиосын қойып қойып, ал ортада ол малға қаралмай қалу, шөп шалынбай қалу дегендей әңгімелер түнде кешкі уақытта роман тыңдап отырған кезде. Ұры түсіп кетіп, қораларына малдырлап кеткенде оны білмей қалу. Осындай әңгімелер болып, өзі халық арасында күлдіруге әңгіме болып. Жаңағы одан кейін жаңағы біздің айттым ғой, 80 жылдары келген ағаларымыз жазған Батыр Хан жазған Жан дейтін романдар, Шайсұлтан Қызырұл дейтін жазушы ағамыз, Дабыл дейтін жаңағы бұлаң дүниеден көптеген романдар болды. Соның бәрі сол романда оқылады, текшеде жаңағы күніне жарым сағат радио беріледі, таңертең беріледі, кеште қайталанады. Таңертең тыңдай алмағандар кешке сөзсіз тыңдайды деп біз тыңдату керек қой бізге. Соның жаңа Мағауинді тыңдағандар енді қалай болады? Соны естіп мектептегі оқушылар радио сатып алып, жаңағы енді өздерің студент болдыңдар, сонда студент кезінде бір бірінен жиналып алып бір радиоға соны тыңдап кеште жатақтарында жүрді. Жақсы бір сәлиқалы сәттер болды ғой. Сонда біз ең алғаш аудио кітапты сол біз шығарғанбыз, мен шығарғанмын. Жазып және мен көрсеттім ғой саған анау Абайдың өлеңдерін шығардық. Содан 2008 жылы ғой деймін, үш жерден жазушы баспасынан Есенғали Раушанов білесің ғой, қара бауыр қасқалдақ ағам. Есенғалияға жазушы баспасынан барып соғысқа кезіктік, ол кісі үркітіп алып сондай ойларды айтып осындай жұмыстарға, ойбай бұны біз бірлесіп шығарсақ болады екен деп, соны жазушы баспасымен бірлесіп соның жаңа атау кіреден кейін екінші рет жаңағы Абайдың 80 сағаттық жаңа жарым сағаттан 160-қа бөлінген 80 сағаттық аудио кітабын біреуінде жаңағы 10 сағаттан қып 8 таспаға 8 CD соны шығардық. Міне тұр қазір өзіңе ұсынам. Содан ары қарай осыдан 5 жыл бұрын мен енді мынау халық қалай болып кетеді жағдай дедімде, ән жердегі заман өзгеріп кіріп барып сәл енді желдетіп самал шыға бастаған сәттерде көшпенділер, менің әуезовім қатарлы бір топ оқылған әуезовіміз оқыған дүниелерді ана компьютерді жасатып сол жерде анау ақша бөлетін басқарып тұрған үлкен ағадар бар ғой, сол кісілерге барып айтып түсіндіріп, ол кісілерге ақша бөлгізіп сол Қытайдың ақшасымен соны қазақтың жаңағы 1000 сағатқа жуық роман аудио альбом етіп шығарып қойдым. Қазір альбом етіп шығарып алып келдіңіз? Алып келіп халыққа тараттым оны. Тарату салтын өткізіп осы жердегі де одан кейін жаңағы ол жақтағы кітапханаларға, оқу орындарына, одан кейін осы Қазақстанға келіп ағаларға, үлкендерге жаңағы кейбір баспа орындарына ұсындым аудио кітапты. Енді қазір аудио кітапты осы жақта да енді бастап істеп жатыр ғой жаңа. Бірақ біз сол кезден бастап істегенбіз. Қазір соның бәрі шықты, дайын тұр, неше мың сағаттық дүние. Содан сырт жаңағы қазақтың бір 50 әнін, халық әні бар, кең таралған әндер бар, Нұрғишаның әні бар, Тілендиевтің мысалы, Ескендірдің әні бар деген Қасенғалиев ағамыздың. Сол сияқты әндерден бір 50 әнді Қытай тіліне аудардым.
оны Қытайдың және Қазақтың сол жақтағы әйгілі әншілерін орындатып, 50 әнге клип түсіріп, 10 альбом болып шығарып, бүкіл Қытай көлеміндегі мынау жаңағы саяхат сіздердегі. Енді биылдан бастап біздің өзімізде ғой, енді қазір енді жүргізіле бастады ғой, насихаттала бастады. Орындарына, үлкен білім орындарына, баспа салаларына, мектептерге, көркемөнер салаларына тегін таратып, поштамен жолдап беріп, бәрін қазақтың ішіндегі салт, дәстүрі, даласы, сахарасы, бәрін сол клип арқылы насихатталған дүниелер. Солар тараттық. Сосын бүгіл сол Қытайдағы кең тараған халық күйлері және халық әндері, соның мен авторлық күйлер, термелер, осылардан 200 халық әні, 500 күй сол альбом болып шығардым. Яғни сол сөз жақтағы жаңағы елім деп егіліп, өркениетім деп өзегінен жарылатын ағалардың қолдауы болды. Керемет. Соларды мүмкіндігімен істеп шығарып қалдық енді. Бір академияның шаруасын жасап келген екенсіздер, аға, шынымен. Халықтың романы болсын, ақындары болсын, әндері болсын, бұл енді ең ұлтты сақтайтын, ең ұлттың ынжымар жандары ғой дүние. Сондықтан мұндай шаруаны атқарып отырған сіздің еңбегіңізге алғыс білдіреміз. Сіздің енді күйшілігіңіз жөнінде де тоқталып өтсеңіз. Мен енді бұлай профессионал домбыра оқыған күйші емеспіз, өйткені бұл кәсіпті оқымадық. Бірақ жаңағы бала күнінен ұстаған домбыра, енді ол мынау Құрманғазы, Тәттімбет бабаларымыз болсын, бәрі де сол консерваториядан шыққан жоқ қой. Дала консерваториясы, дала мектебі содан шыққан. Сол бір 100-ге шақты күй тартам. Өзімде бір 4-5 күйім бар жазған енді. Енді ол қазіргі мынау күйшілер жөнінен алғанда, мынау қазіргі шебер домбырашылар, дәулескер күйшілер жөнінен алғанда біз күйшілеуге келмейді, енді оны ашық айту керек. Бағана өзімізге кеңесті айттық қой. Қанда бар, атада бар деп жатырмыз ғой. Сол әкемнің ағасы, Құсайын Малышбайұлының кен жатал дейтін күйінді. Бәрібір өлең оқытасың ғой енді. Соның алдында мынау күйеу ағасты болғысын жалғап кетейін. Әйгілі композитор, дәулескер күйші ғой енді. Төлеген Момбегі атамыз жер ортасы шаққа келгенде қосағынан айырылып, Салтанат дейтін кішкентай қызы қала деген қоңыр домбырасын кеудесіне қойып тыңқылдатып жататын әкесіне «Мамам қайда, анам қайда» деп Салтанат сұрай беретін көрінеді. Сол сәттерде жолаушы кетті деп қояды екен. Бір күні тағы да бір есік алды балалары мен ағасы мен. Енді балалар білесің ғой, шексіп қап, жылап кеп «Мамам айтам, анам айтам, анам қайда» енді қашан келеді деп тағы да жылайды. Онсыз да жер орта жасқа кеп қабырға сөгіліп қан жұтып қайғырып жүрген дәулескер күйші Момбеков. Сонда Салтанат дейтін күй тартады ғой жасап, қызына арнап. Сол Салтанатқа арнап Момбеков монологы, немесе Салтанат дейтін шағын поэма сыпаттас қой, енді өлең тобы жазған едім ғой. Соны оқып берейін. Бәрекелді. Салтанат жылай бердің ау, анаңды сұрай бердің ау. Қураған құшағыма солқылдап құлай бердің ау, Салтанат жылай бердің ау.
Жүрегімде зе бердің ай, бір жайды сезе бердің ай. Қырсығы көп өмірге қызым-ау неге келдің ай. Қызығы аз өмірге қызым-ау неге келдің ай. Жолаушы кетті дедім ғой, аруана шөкті дедім ғой. Өмірімнің күрең бір күзін өсерін төкті дедім ғой. Сәбиім сезінбейсің ау, сен сау бол деп тіледім ғой. Менің де қабырғамды сөгілтіп кетті дедім ғой. Дедің сен қашан келеді? Ойпырмай, санамның сандалғанын ай, басымның айналғанын ай, жасыңның парланғанын ай. Домбырау сен айтып берші, домбырау сен айтып берші тілімнің байланғанын ай. Салтанат маза бер қарғам, бұл неткен азап едарман. Бекер құр боздама ботам, өтер бұл дүние жалған. Әлақ сен ақтарсын құлыным, арман көп анаңнан қалған. Салтанат қойсаң шығылыным, күй құлып төгілттің ау, күңірен түбегілттің ау. Мұнар мұң баса береді жанымды неғып мұнау. Шырлаған боз торғайым ай, жүрегім деріттің ау. Салтанат тілеймін жаным, бақ құсы саған қонсын деп, қуантар заман болсын деп, ортайған сәби көңілің толықсы бертен толсын деп. Атың арнап күй тарттым құлыным, аналар аман болсын деп. Атың арнап күй тарттым қарғам, аналар аман болсын деп. Бас бармақ. Таяздардың болар ма тарылғамы бай, ессіздердің еркіне салмағыдай. Көбік сөзге көп сенер көңілшек боп, көп түстедім өзіңді бармағымай. Сақарадай құлпырған сана гүлі, адалан қау келеді далаулы. Кейбіреудің көрсеткен бас бармағы, сияқтан атсығалар қараулы. Сезді жаным бермесін жатасылын, сезді жаным тастағы тасасырын. Сезді жаным бір саусақ көрсеткен дел, төрт саусағы бүгілі жататынын. Қу томарға сүрінген саңлақтарда, желмен бірге жүгірген қаңбақтарда, өмір атты өзенде қармақ барда, сен ұғайым бауырым бармақтарға. Өмір атты өзенде қармақ барда, сен ұғайым бауырым бармақтарға. Жарлының жалғыз атымын, тойға да мініп баратын, қойға да мініп баратын, кезегі келе қалғанда шанада сүйреп шабатын, толтырған тақыр тақымын, жарлының жалғыз атымын. Бала да мініп алатын, дана да мініп алатын, деп мақтанып қанатын бәйгеге де салатын, аяң мен толғар ақылын, жарлының жалғыз атымын. Ешкімді тістеп теппеген, ішпегі терден кеппеген, оттаса алыс кетпеген, дұспаны қуса жетпеген, айланып жүрер жақынын, жарлының жалғыз атымын. Алағанат сауысқан, жауырынға жабысқан, жауыздыққа жол бермей ауыздыққа қарысқан, арқалаған батырын, жарлының жалғыз атымын. Тағдыр басып таңбасын, осы жолға салғасын, есеге емес аттарға жолда қалу арғасын. Бапсыз болсам болайын, атсыз ем қалмасын. Сонау бір жылдар бабамның таң шолпанға тесіліп, жазып бір кеткен хатымын, ешкімге де жеткізбес жарлының жалғыз атымын, жарлының жалғыз атымын. Бәрекелді.
сіздің кіндік қаныңыз тамған топырақ туралы айтып жатырсыз, туған жеріңіз туралы, ол жердегі өнер адамдары туралы, сіз өскен орта туралы айтып өтсеңіз. Ол бір керемет кеңес енді. Жақында бір жарым жыл болып қалды ғой енді, сол туған топырақ демекші содан алыстағаныңыз. Алыстағалы сағыныш бар енді. Бұл да өзі бір кезінде сұралған, қойылған сауал болып жатыр. Қайсы күні сағынып отырып бүйтіп жазып жатыр екен. Дәм тартқан күнінде бір бет алармын, беу дүние түбіңе жет аларғым. Шіркін ау жер мен көктей болғанын ай, арасы жет сумен жет аралдың. Баладай жетім қалған жалтақтаймын, мен кейде сағыныштан нәр татпаймын. Шіркін ай жер мен көктей болғанын ай, арасы сарыарқа мен сартақтайдың, деп жазып жатыр екен. Бұл менің жаңа туған топырағым, бөленген бесігім, арқамдағы жөргегім, алтын ұям. Алтай дейтін аймақты білесіз? Мынау мұхитқа құйып жатқан ол ертістің басы Алтайдан баста болады. Сол ертістен тарамдалатын бір өзен, Өліңгір өзен дейтін өзен. Өліңгір. Өліңгір дейтін өзен. Сол Алтайдың Бурыл Тоғай ауданында, Өліңгір дейтін көлдің бойында, Жетарал деген жерде, Сартақтай дейтін елді мекенде көл бойында туылыппын мен. Жаңағы Жетарал, Сартақтай деп жатқанымыз сол. Енді біздің ауылымыздың өзі, бала күнімізден ауылымызда әншілер, күйшілер көп болды. Кейін есіп біліп етек жия бастаған кезде былай байқасам, сол бізде бір ән бар. Жетарал жерім ай, сауық шығыл елім ай дейді. Мен кейінде естідім мұны, біздің шығыс Қазақстан өңірінде де бір Жетарал деген жер бар екен. Мұны бейбіт, кейін кезде мұны тоқтар бейбіттер. Сол Жетаралды айтты, онда осы бізде де Жетарал бар деп айтты, мен бір кеңестер болғанымда кезіккенімде. Сонда деп сөз біздікі сол жаңа Өліңгір бойындағы Жетарал деген жер. Жаңа Өліңгір өзені, Өліңгір көліне құятын боп, сол Қосшыңгүлден жалғасып, Өрелтайдан кеп ағып кеп құйған кезде, сала-сала боп ардалар дейміз, алты ардаға бөрініп, арналанып барып Өліңгірге құяды екен. Сонда арасынан жеті арал қалыптасып болады. Сол аралда, сол аралдың жағасында, бойында, төсінде жаңағы сол асық ойнап, соны дөстік қойды біз. Тезектер тайын жүйретіп, тай үйретіп, тай мініп. Сол сөжерде өстік, өнер адамдар көп болды. Жаңа менің туған жерімнен шыққан үлкен, жаңа Қытайда Шинжан бойынша Шинжан университетінің бастығы болды, филологы, ғылымдарының үлкен маманы Әуелқын Қалиұлы дейтін кісі болды. Күнгей Мұқажанұлы дейтін жазушы болды жаңа біздің. Сосын әншілер көп болды бізде. Қытайдағы бірінші, осы Қытай бойынша жалпы кино өнерін, актерлік өнерін, дубляжды жалпы киноға дыбыс беруде, соны алғаш қолына алып істеген Тяньшан кино студиясы дейтін бар, Тяньшан кино студиясы дейтін, Тәңіртау Тяньшан дейміз ғой біз. Соның бастығы болды, соның үлкен маманы болды, мемлекеттік үлкен сыйлықтар алды. Мақсат Кәдірханұлы дейтін ағамыз бар, актер, одан кейін жаңа өзі үлкен маман, режиссер. Сол кісі бармыз, жаңа сол бір ауылда туып өстік. Даму Долдаұлы дейтін, Әділхан Жүмкенұлы, Бақытбек Жүмкенұлы дейтін, Әділ Мәңкейұлы, Тоқан Смағұлы дейтін. Бір алақандай ауылды, алақандай ауылдан сондай көп әншілер, жаңағы күйшілер, Кертайдың Қалиы дейді, Чаймұрат Қалиұлы дейді жаңағы. Сондай бір топ. Ғалымбек Көкенайұлы дейді, Ақжол дейтін бауыр бар, тамаша әнші, Күләш дейтін әнші болды. Өте керемет енді, сондай бір қасиетті ауыл болды. Сол жерде туып өстік. Сол жерде енді кәдімгідей осы өздерің ұқсап, орта мектепті бітіргеннен кейін бағана кеңесті айттым, ары қарай өнерге бізде жалғасып кеттік. Сонымен келе жатқан жай осы. Енді сол жалғыз арман көкейдегі қыжыл
сол алтын бесік жат қолында қалды. Енді қалса қалсына ойынды. Ата жұртқа ағайын жетіп алса деген арман етті. Соны аңсап жүрміз ғой. Өкінішіңіз аға? Өкініш көп менде. Солай деп отырмыз жаңағы. 9 ағайынды болған аталарымыздың айрылып кетуі. Кейін кезде біздің кермек тағдырымыз. Ауылда қалған ағайын. Біздің де жастай еркін қанат қағып, білімнің тұнығынан нағыз қазақи толық қанды тәрбие алмағанымыз. Бәрі де өкініш. Бір қуанышыңыз? Қуаныш ата жұртқа жеттік. Одан асы қуаныш бола ма? Екі ғасырды көрдік. Ғасыр өлі арасында ғасыр тоғысында жасадық. Солдай бабаларымыз көрмей кеткен. Менің әкем жаңа мына биыл Оспан Батырдың 120 жылдығы тойланып жатыр. Естіп жатсыз Шығыс Түркістанда Оспан Батырдың. Соның бас балуаны болған әкем. Үлкен балуан болған, ағаларым да балуан. Сол күштер аңсап көре алмай, ұзақ жылдар түрмеде отырып, осы күндерді аңсап кеткен әкелеріміз. Соны біз көріп жатырмыз. Мінекей кеше ғана аталар, ағалар жырлап кеткен сайын сақыраның төсінде кеше Бурабайға барып келдім. Жол бойы ақан сері, балуан шолақ, үкілі бірай, біржан сал мүсіндерін сурет үлкен-үлкен тау басыларын қойып қойған домбырасын ұстап тартып тұр. Мен даман есен еліме жеттім сарыарқаның төсінде домбырамды алып көңілді жүрмін, бұдан асқан қуаныш бола ма? Достық деген не сіз үшін? Достық деген мен үшін? Не дейміз енді, достық деген ұлы ұғым ғой. Ол өте жауапкерлі ұғым, мәнді ұғым, терең ұғым. Шынайы түсініктен тұратын қолдасу ғой достық деген. Шынайы терең түсініктен тұратын. Достарыңыз көп пе? Әрине досым көп. Біреулер айтады екен енді. Мағжанның өлеңі бар ғой, ақында адамзаттан дос болмайды дейтін. Мен онда соған ұқсамайтын шығармын. Әгі ақымақтың ағайыны көп дегенге келмейді. Досым көп. Менің аман есен елге жеткендігім бүгін көз. Достарым арқасы. Осындай жемісті, сәл жемісті жұмыстар істеген болса, көңілді жүрген болсам бүгінгінде. Достарым арқасы. Досым жоқ емес. Оны неге сұрап жатыр демеңіз? Жаңа бүгін студияға бір жалғыз өзіңіз емес, Ұларбек Дәлелмен келіп жатсыз ғой. Соған қарап қойып жатқаным ғой. Жалпы Ұларбектің шығармашылығы ерекшелігі неде? Ұларбектің шығармашылығын шырыны шындықта шығар. Шырыны шындықта. Сосын тұнық. Тұнық дейтініміз енді мынау кейін кезде тілдегі мәселе болып тұр ғой. Тілдегі мәселе. Сол жағына мен биік бағалаймын. Образдылығы. Жан жақтылығы. Мынау бізде жалғасы есіме келген айта салайын. Бағана аударма Қытайда сондай жақсы дамыды дедім ғой. Ал кейінгі кездерде мынау ақпараттық жаңалықтарды аударма дейтін, ақпараттық аударма дейтін болды ғой. Күнделікті хабарлар, жаңалықтар беріліп тұратын. Саяси шығарманы, мақалаларын аудармалы. Осы негізде өзім ойласам енді бір тіл қалыптасқандай болып қалды әзір. Басқа бір тіл қазақтың. Басқа бір тіл қалыптасқандай. Аударма тілі. Оны өздері түсінеді. Аударып отырғандар. Оны өзі түсіреді. Оны мен бірге қай тілден аударылып отырса сол тілді білетін адам, екеуін білетін адам түсінеді. Мысалы мен қытай тілін білем. Анау қытай тілінен аударылған шығарма. Анау аударылғаны мен ана сөзге қарап қытайшасы былай ғой деп новайлап екеуін қосып оқып отырамын да. Сол новай
нобайы негізінде бір сөздің мағынасының бір тіл қалыптасып. Ал енді сіз барып біздің телевизорды көріп, радионы тыңдап, жаңалықтарды тыңдап болсаңыз, сіз түсінбейсіз. Мен көптеген достарым, ағаларым осы жақтан барған үлкен кісілер. Біз телевизорды ашып қойып, бұрай қойып қойып, мұны қай тілде сөйлеп жатыр серік деп сөйледі. Мереке Құлқайнып дейтін ағамыз бар ғой. Үлкен прозаик көзі, баспасы бар, баспагер адам ғой. Қоғам қайраткері. Сол кісі айтады, сен мұны қай тілде сөйлеп жатыр деп. Қазақшаға мұны, қазақша біздің жаңалықтар беріп жатыр ғой. Мен түсінбей отырмын дейді. Оны біз түсінеміз. Өйткені біз соған қалыптасып қалғанбыз жаңалықта. Сіз түсінбейсіз. Сол үшін енді мынау жаңағы шығарманың тіл тазалығы дегендегі келіп жатырмыз ғой. Сондай бір тілдер аударма тіл қалыптасып жатыр енді. Ол кейінгі мәселе. Мен бағанағы классикалық дүниелерді аударған үлкендер туралы айтқаным ғой. Олар енді классикалық тілді аударылды ғой. Әрине классикалық тілде одан кейін сол кісілерде көнеден қалған жаңағы уыз емген мынау енді мәйекке жараған ұлдар ғой үлкендер. Мынау енді аударма болғанда да біз ана калька деп жатамыз ғой. Телінген бір не болып тұр ғой. Түпнұсқаға телінген бір сөздің. Мен осы жақта да май дикторларының оқыған дүниелерін көріп жатамын. Жазған шығармаларын, интервьюлерді көріп жатамын. Сон дұрыстың толық алынбауы, аяққа маяққа барат келеді. Барып атамыз, кетіп атамыз, ана мына деген сақтар көп қой. Біз енді жалпы енді елге айтамыз, біз басқа да ұлттармен қаламдастар болады, кәсіптестер сырласқан кезде. Біздің қазақта диалект жоқ деймін. Анау Алтайдан Атырауға дейін қаралықтан қай жерге бар, толық түсіне алады. Ал сіз Қытайды қараңыз, шығысы мен батысы, анау оңтүстігі мен солтүстігі бір-бірін тілін түсінбей қалады. Айтып отырған сөз бір-бірімен сөйлесе алмай түсінбей қалады. Тілге біраз мән беру керек шығар деп ойлаймын. Сондықтан да мен кейін кездерде өзіміздің аударма шығармаларды оқымаймын да, ана беріп жатқан дүние тыңдамаймын. Өйткені оған бейімделгіштігім тез өзіммен бір. Анан мен құлағым анау сіңіп кетсе, мен өзімдегіден айырылып қаламын ғой. Бүгін енді досыңыз сонау Өр Алтайдың төрінен осы еркін сөз бағдарламасына арнайы ата жұртқа қоныс аударып келіп жатыр ғой Серік ағамыз. Осы Серік ағамыздың жалпы шығармашылығына сіз енді етене жақын араласып жүрген дос ретінде, жалпы әдебиеттанушы ретінде, ақын ретінде бір ауыз пікіріңізді білсек. Серік ағамыз туралы айтатын болсақ, енді әңгіме ұзаққа кетеді. Мен барынша ақшамдап қысқартып айтуға тырысайын. Біз Серік әбілесіммен, мен өзім 12 жасымдан бастап таныспын. 12-13 жас кез, ол кезде енді мына қазіргідей дамыған технология заман емес қой. Алтайдың бір таулы қыстақта тұрамыз. Таудың орманын көп көрген таудың іші. Сол кезде бұл кісінің кассетасы шықты, ән кассетасы, әндер жинағы. Сонда шешем екеуміз күні бойы кір жуамыз, құрт қайнатамыз, тонырға нан жабамыз тандырынан. Шешем жанында күйбеңді білесіз жүреміз, сол кезде осы кісінің кассетасын қойып қоямыз. Бітіп қалады, ей балам аударып кел дейді, мына бетін аударам. Сонда енді таңғы шайдан бастап сол жұмысқа кірісіп, кешкі қараңғылық түскенге дейін жаңағы енді үйдің күйбең тіршілігі аяқтағанша. Осы кісінің әнін бір 40 неше рет аударып тыңдайтын шығармыз. Сол кезден бастап бізге әбден құлағымызға сіңісті болды. Бұл кісіні біз бірінші ретінде әнші ретінде қабылдадық. Өйткені бұл кісінің қоңыр дауысы, сондай бір саздарға ақ әуені бүкіл Алтай бетіндегі, бүкіл енді Шинжаң бетіндегі қазақтардың жүрегін тербетті. Сол кездегі жастарды махаббат бесігінде біледі деген сияқты айтуға болады. Сосын есейе келе біз орта мектеп оқып жүргенде Аққу орман деген жыр жинағы шықты. Сол кезде 12-ші қырынан білдік. Ақындық қырын. Керемет ақын екен. Ақын болғанда да бір өте бір сыршыл, нәзік, бір сондай әуенмен, сондай бір тапқырлықпен жазатын. Сосын бұл кісі жаңағы Бурылтағай өзінің туған жері Бурылтағай аудандық ойын сауық үйірмесі дейді, жаңағы аудандық мәдениет үйі дейміз ғой, сода одан аймақтық неде жүріп. Сосын бұл кісінің үшінші қырын радио арқылы байқадық. Керемет диктор. Бүгін енді досыңыз сонау Өр Алтайдың төрінен осы еркін сөз бағдарламасына арнайы ата жұртқа қоныс аударып келіп жатыр ғой Серік ағамыз. Осы Серік ағамыздың жалпы шығармашылығына сіз енді етене жақын араласып жүрген дос ретінде, жалпы әдебиеттанушы ретінде, ақын ретінде бір ауыз пікіріңізді білсек.
Серік ағамыз туралы айтатын болсақ, енді әңгіме ұзаққа кетеді. Мен барынша ақшамдап қысқартып айтуға тырысайын. Біз Серік әбілесіммен, мен өзім 12 жасымдан бастап таныспын. 12-13 жас кез, ол кезде енді мына қазіргідей дамыған технология заман емес қой. Алтайдың бір таулы қыстақта тұрамыз. Таудың орманын көп көрген таудың іші. Сол кезде бұл кісінің кассетасы шықты, ән кассетасы, әндер жинағы. Сонда шешем екеуміз күні бойы кір жуамыз, құрт қайнатамыз, тонырға нан жабамыз тандырынан. Шешем жанында күйбеңді білесіз, білем, сол кезде осы кісінің кассетасын қойып қоямыз. Бітіп қалады, ей балам аударып кел дейді, мына бетін аударам. Сонда енді таңғы шайдан бастап сол жұмысқа кірісіп, кешкі қараңғылық түскенге дейін жаңа енді үйдің күйбең тіршілігі аяқтағанша. Осы кісінің әнін бір 40 неше рет аударып тыңдайтын шығармыз. Сол кезден бастап бізге әбден құлағымызға сіңісті болды. Бұл кісіні біз бірінші ретінде әнші ретінде қабылдадық. Өйткені бұл кісінің қоңыр дауысы, сондай бір саздарға ақ әуені бүкіл Алтай бетіндегі, бүкіл енді Шинжаң бетіндегі қазақтардың жүрегін тербетті. Сол кездегі жастарды махаббат бесігіне бөледі деген сияқты айтуға болады. Сосын есейе келе біз орта мектеп оқып жүргенде Аққу орман деген жыр жинағы шықты. Сол кезде оны екінші қырынан білдік. Ақындық қырын. Керемет ақын екен. Ақын болғанда да бір өте бір сыршыл, нәзік, бір сондай әуенмен, сондай бір тапқырлықпен жазатын. Сосын бұл кісі жаңа Бурылтағай өзінің туған жер Бурылтағай аудандық ойын сауық үйірмесі дейді, жаңа аудандық мәдениет үйі дейміз ғой, сода одан аймақтық неде жүріп. Сосын бұл кісінің үшінші қырын радио арқылы байқадық. Керемет диктор. Бұл кісінің оқыған хабарлары қоңыр дауыспен. Сол енді жаңа Құдай берген талантының, дарынның арқасында Шинжаң телевизиясына бірден қызметке қабылданды. Енді ол жерге ол кезде бір Алтайдың бір қиыр шет бір ауданынан шыққан бір баланың андай жерге қызметке тұруы енді ол деген бір ол кезде бір таңғаларлық нәрсе болатын. Сол талантының, білімінің арқасы, әйтпесе ол басқалай себеп жоқ. Сосын бұл кісінің тағы бір ерекшелігі ерекше ізденімпаздығы секеңнің. Енді ізденімпаздыққа несенді ғажап. Бұлай мемлекетті одан кейін жаңа Шинжаң телевизиясында жүріп концерт бөлімі басшылық қызметте жүрді. Кәдімгі үлкен әжептәуір үлкен ол, мысалы біздің мына Қазақстанда хабар арнасы сияқты өте үлкен мекеме. Енді жаңа 2 миллион қазаққа хабар тарататын. Ішінде ұйғыр бөлімі, жаңа қытайша бөлімдер де бар. Сол үлкен қызметте жүріп Оралхан Бөкейдің мынау Сайтан көпірі, Атау көресі, қаншама повестерін, мысалы менің әуезім, сосын Абай жолы, қаншама мына біздің қазақ әдебиетінде классиктердің шығармаларын кәдімгі өз дауысымен оқып таспаға түсірді. Оның өзі қаншама еңбек, анау мына Бәлем бетті романды оқып бітіру. Сосын өзі қаншама Шинжаң бетінде жалпы өнер адамдар дейміз, жаңа айтыс ақыны Құрманбек Зейтінғазы дейміз, қайтыс болып кетті. Еркін Ілиясұлы мысалы марқұм, ол да қайтыс болып кетті. Хамит Ысқақұлы, қаншама енді Ерболат Қызыкен, ол кісілер қазір көзі тірі композитор. Жамалхан Қарабатыр қызы жалпы Шинжаңдағы бүкіл қазақ әдебиетін сорпа бетіне шығар адамдарынан көзі тірі кезінде үлгіріп қаншама есте сұхбаттар алып қалды. Екі кітап, үлкен екі томдық кітап шықты. Естелер және сұхбаттар. Бір қолға түспейтін ол бір үлкен қазына. Алдағы уақытта соны осы біздің мына Қазақстан крейлер әрпіне түсірейін деп жатырмын мен. Келесі жылға жаңа есе очерктер сұхбаттар жинағын шығаруды жоспарлап жүрген бұл кісі Серік ағамыз. Сол еңбегі сосын сонда қызметпен жүріп сосын оның артынан қаншама жыр кітаптары шықты. Қаншама роман ақын Ұларбек Дәлейұлы. Жаңа музыкалық нелер өткізді. Қаншама мына біздің Қазақстаннан барған өнер адамдарының концерттерін өткізді жаңа көрімдеде. Сол ерекше еңбек қорлауының арқасында енді осыншалық үлкен бір неге жетті де, табысқа жетті. Енді ол кісінің ол енді арғы беттегі жеткен жетістіктер ғой. Енді сол жетістіктер ол бір үлкен алтын қазына сияқты көрінеді менің көзіме. Соны осы Қазақстанға, қазақ топырағына өзіміздің тәуелсіз мемлекетімізде дәріптесек, сол шығармаларды осы жақта басырсақ деген өзімнің бір ішкі мақсатым бар. Құдай қаласа бүгін алдағы жылы міне тышқан жылы 49 жасқа толады.
49 жасқа дейін осынша жұмыс істеп тастапты. Ал біз бір екі кітап, бір топ дөңгелегім шықса, соған бір ай марқайып жүреміз. Сонда бұл кісінің енді ана кішіпейілділігі, енді бойындағы бір ерекше бір адами қасиеттердің жиынтығы деп есептеймін, бұл кісіні осынша табысқа жеткізген. Жаңа мен де айтып жатырмын, бір академияның жүгін өзіңіз арқалап жүр екенсіз деп. Иә, кәдімгі мысалы дикторлық десең, ол кәдімгі бір академияның жұмысы. Иә. Ал жаңағы мен айтқан жаңағы ана ессенелер, ол кәдімгі бір, ол да бір, бұл бірнеше адам, ол ұжымдық топ істейтін шаруа. Иә. Оны кәдімгідей бүкіл көз тірілерін аралап, ерінбей барып, күн түндемей ұйықтамай содан сұхбат алып, оның көңіл күйін тауып, оны сөйлетіп суыртпақтады. Ана жерде басшылық қызмет ол бар, мысалы семья отбасы бар, барлығына бірдей үлгіріп осынша неге жету деген, енді мен өзім қатты құрметтейтінім сол аға ретінде, дос ретінде бұл кісіні. Ал дос ретіндегі қасиет қандай? Дос ретіндегі қасиет дейтін болсақ, бұл кісінің енді жанының жайсаңдығы, жомарттығы. Анау мынау бір ұсақ түйек нәрсені есепке алмайды, қаперін алмайды. Жүрген жерін күлкіге, думанға бөлеп жүреді, қасында жүре бергің келеді. Қалжыңды айтады, тапқырлығы бар жаңа, бір ойламаған жерден суырып салып айтқанда күлкіге қарық қылады. Қасында жүре бергің келеді, мына жақсы адамның жанында жүре бергің келеді ғой. Жамандардан қашасың ғой өзің, жалпы адамның табиғатында. Бәрекелді. Рахмет, досыңыз жөнінде осындай сіздерге де тілегіңізбен бөліскен ақын Ұларбек Дәлейұлы. Еркін сөз алаңында жүздескенше.